Sen aytasın mı? Iya, ayta berіңіз ақсақал. Ол енді Bir қызықты оқиғасы. 11-12 жастың қыз баласы. Иә. Onun moynu buğunu çıkkan. Onu duraşlar kipis salgan. Aha. O buğunu oruna koyulmagan. Sodan onun kipisin bir aydan keyin alganan keyin andağı sүйектің ауыру деген болған болып отыр. Иә, тегін аз қойған. Одан кейін әгінің әкесі оқып Түркияға алып барды. Aha. Түркияға барғаннан кейін сүйек ауру емес деген қолын мойнын түзетпестен қайтадан қайтып келген. Одан қайтып келгеннен кейін Астанаға бір Қытайдан бір қанша оншақты врач келді деп Астанаға апарған. Онда да түк болмай. Онда Қытайға алып келді. Сол жерде жасаймыз деген. Содан маған келді аяғында. Маған келгеннен кейін мен қолым көп. Содан айттым 5 күн жылқының майын орап, сосын әкел, жасап көрейін деп. 5 күннен кейін сол жылқының майын күнжіздің орап әкеп келді. Тарттым да, қысырып тұрған сүйекті орнына қойдым, болды. Буыны, иә, қолын буыны. Иә, қолдың мойның буыны. Болды, сонымен жазылды. Сонда Түркияға апарған, иә, сол үшін. Түркияға да апарған, Астанаға, сонда Қытайдың врачына да апарған. Соның ешқайсысынан дауа болмай, сода жаманшат менен дауа болды. Ай, жақсы ақсақал, тоқтамаңыз, жарайсыз. Халықтың денсаулығына жақсы жасай беріңіз. Осындайлар көп қой. Ұзақ жасаймыз, иә. Біреу бір естілеу білмейді. Иә, дұрыс айтасыз. Тоқтамаған.